Биыл көрнекті театр және кино актрисасы Шолпан Жандарбекованың 100 жылдығы. Мерейлі датаға орай Астанада Қазақстан драма театрларының 28-ші республикалық фестивалі басталды. Өнер бәйгесіне ел бойынша 10 театр атсалысқан. Сондай-ақ фестиваль аясында Шолпан Жандарбекованың шығармашылығына арналған көрме өтіп, Шолпан Жұлдыз кітабының тұсауы кесілді. Шараға сахна саңлағының көзін көрген театр қайраткерлері, шәкірттері мен зиялы қауым өкілдері, ұрпақтары қатысып жатыр. Біз бұл шараны жақсы қабылдап атырмыз. Біз осыдан бір жыл бұрын осы шараның 100 жылдығына байланысты көп жұмыстар істедік. Ерғазы Қадашұлы екеуміз. Ол кісі Шолпан Жұлдыз деген кітап шығарды. Біздің Қарқаралы ауданында мәдениет сарайын сол кісінің атына берді.